Саламатсыздар ма студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Бүгін бізде осы аптада екі сағатқа арналған дәріс тақырыбы тарихи өлкетанудың қалыптасу кезеңдері. Дәріс мынадай сұрақтардан тұрады. Бірінші, Қазақстанда өлкетану жұмысының кезеңдері және оның сипаттамасы. Екінші сұрақ, өлкетану бойынша ежелгі парсы қытай антикалық авторлық деректері. Үшінші сұрақ, орта ғасырлар деректері. Төртінші сұрақ, Қазақстанды зерттеген Еуропа саясатшылары мен елшілері Юан де Пуанлу Карпини, Вильгельм де Рубрук тағы басқалар. Және бесінші, Қазақстанда қазан төңкерісіне дейінгі кезеңдегі өлкетанулық құндылықтар. Және алтыншы, тәуелсіз Қазақстандағы өлкетанудың ерекшеліктері. Жоғары жаңа келтіргенімдей, балалар бұл екі сағатқа арналғандықтан осындай бір сұрақтарды қарастырамыз. Жалпы бірінші сұрақ, яғни кезеңдері сипаттамасы деп тұр. Яғни Қазақстанда өлкетану жұмысы бірнеше кезеңдерден тұрады. Ерте кезеңдегі деректер мен мәліметтер, одан кейін келесі кезеңдерде орта ғасырлық деректер, келесі кезең орыс қазақ байланыстарының орнатылған кезеңіндегі Қазақстанның географиялық зерттеуі, ол 16-19 ғасырда аралығын қамтиды. Бұның өзі екі кезеңге бөліп қарастыруға болады. Бірінші 16 ғасырдан бастап Қазақстанның Ресейдің құрамына қосылғанға дейінгі кезең, және екінші сол Қазақстанның қосылғаннан кейін 1917-ға дейінгі аралықта. Үшінші кеңес дәуіріндегі өлкетану жұмыстары және соңғысы тәуелсіздік жылдарындағы өлкетану жұмыстары болып саналады. Енді жалпы әр кезеңнің ерекшелігіне келетін болсақ, ерте кезекте деректер әрине Қазақстан территориясын мекендеген ерте тайпалық бірлестіктер, мемлекеттер туралы әр жаңағы саяси оқиғаларға байланысты, мысалға мынау Геродотта ол тақтар мен парсылардың арасындағы соғыстардан кейін, иә, одан кейін сабраматтардың скифтермен байланыстары, саяси қатынастарына байланысты жинақталды. Енді көбіне үзік-үзік материал деңгейінде баяндаулар түрінде кездеседі. Бұл кезде біз айта алмаймыз, мысалға ортағасырлық деректерді де айта алмаймыз, ғылыми негізде жүйеленді деп. Жалпы үзік-үзік материал мәліметтер деңгейінде кездеседі. Дегенмен де бірақ өлкетанушылық құндылығы бұл деректердің жоғары саналады. Қытай деректерінде айтуға болады осы кезде ежелгі кезеңге. Яғни Қытай деректерінің ішінен мысалға Чанциан, Сыматианды, Бандудың еңбектерін айтаймыз. Және олардың ғұндармен, қаңлылармен, үйсіндермен көрші жатуына байланысты, аралас құралас болуына байланысты саяси әлеуметтік қатынастары, Чанцианның жетісу жеріне екі рет елшілік сапармен келуі, сондағы жинаған деректерінің барлығы біздің өлкеміз туралы, жалпы Қазақстан туралы мәліметтер береді. Жаңа айтып өткен авторлар сұралдарыңызда Геродот, Страбон, Птолемейді айтамыз. Одан кейін Гильгамеш туралы жырда беріліп тұр. Біздің заманымыздан бұрынғы 24 ғасыр бүгін, яғни ол мынау қосөзен кезіндегі мемлекеттер арасында пайда болған деректер. Бейсүстің жазбасын айтуға болады Даридың. Одан кейін Авестада бұл зороастризмнің қасиетті кітабы деп айттық қой ең алғашқы. Бұлардың ішінде міне хронологиялы ретімен тұрған кезде балалар бірінші ежелгі парсы жазбасы деп Авестаны атаймыз. Авестада жаңағы зороастризм кітабының бұл кітабы жинақтары болып саналады. Енді осы арийлер, турлар, хаттар, әулетилер, эфиопиндар, римасклар туралы мәліметтер берілген. Одан кейін бері қарай мынау сақты, яғни есік қорғаннан табылған күміс тостағандағы жазудың өзі бізге мәлімет болып саналады, дерек болып саналады. Яғни сақ қорғаннан табылды, иә, есік қорған деген ол сақтарға жататын. Сонда 26 таңбадан тұратын жазу болды. Бұл ғалымдардың пікірі бойынша түркі жазуының рун алфавитімен орындалған дейді. Екінші бір ғалымдар сол хат деп ұсынады. Одан кейін сақ дастандары алып жер тоңға Фердоуси нұсқасы бойынша сияқты деген сияқты осы жырларда бізге деректер болып саналады. Оғыз қаған, Аттила, Туп, Бөрі және Евгений Кон деген сияқты ерте Қазақстанның ертедегі мемлекеттер туралы жырларда өлке туралы мәлімет береді.
Келесі кезең бізде орта ғасырлық мынау мұсылман мектептерінде білім алған қоғам жазушы жазбагерлердің еңбектері. Олардың қатарында әл-фараби, ұлықбек баласағұн, жүз баласағұн, ясауидің жазбаларының шығармаларын қосақтарын айта аламыз. Мысалы жүсіп баласағұнидің тоқтағды білікпе және құтты білік негізгі идеясы төрт принципке негізде жазылған әділдік, бақдәулет, ақыл парасат және қанағаттық. Яғни бұл мемлекетті басқаруда осындай құрылым болу керек деп сол кездегі мемлекеттер туралы осы идеяларын көрсету арқылы сол кездегі мемлекеттер туралы мәліметтер береді. Одан кейін Ясауидің ақыл кітабы адамзатты туыстыққа, бауырмалдыққа, ізгілікке, имандыққа шақыра отырып мұсылман дінінің қағидаларын, шарттарын көрсетеді. Яғни сол кездегі тағы да бұл ислам дінінің таралуы, оған ұстанған халықтар жайында мәліметтер береді. Махмуд Қашғаридің диуани лұғат аттырған түрік сөздерінің жинағы тек қана сөздік қана емес, бұл бізде орта ғасырдағы түркілердің қоғамдық рухани, ғылыми, жаңағы мәдени, әдеби, саяси өміріне, көне тарихы мен әдет ғұрпына, салт санасымен сеніміне қатысты бағалы деректері мол жинақ болып саналады. Одан кейін бері қарай мынау Қорқыт Ата кітабы оғыз қыпшақ әдеби ескерткіші болып саналады. Қорқыт Атаны сіздер білесіздер, Қорқыт Атаны күйші деп білеміз, иә. Қорқыт Атаның өсиеттері бар, ғибрат сөздері бар, мақал мәтелдері бар. Міне бұл да сол өзі бұл орта ғасырлардың мынау 9-11 ғасырлардағы орта ғасырлардағы мемлекеттер жайындағы деректерді береді. Әл Базар Балазурин әл Табари шамалы әріректе араб зерттеушілер жаңағы дерек қалдырушылары, яғни бұларда енді 7-8 ғасырдың орта шеніндегі араб шапқыншылығына қарсы орта азия халықтарындағы жағдайлар, түркі халықтары туралы жетін оңтүстік қазақстан мекендеген түркі халықтары туралы айту. Келесі топтар ара деректер тобы бізде араб деректері. Сол 13-ші ғасырда әл жафи ибн фадлан әл фасих факих әл масуди Қудуна әлем ибн хордадбек ибн үмсе деген сияқты әл хорезми еңбектерді беріліп отыр. Бұны ертең сіздер дәрісте семинар сабақтарында осы еңбектерінің туралы да баяндауларыңыз қажет. Осы орта азия мен қазақстанда орта ғасырларда өмір сүрген мемлекеттер қалалар тарихы баяндалады. Темір бағындағы түркі деректерінде орны ерекше. Темірланның өмірбаяны, мысалға Захирадин Мұхаммед Бабырдың Бабырнамасы, Шайбанид бағындағы түркі деректерін айтуға болады. Өтеміс қажының шыңғыснамасы, Әбілғазының түркі халқын таралуы, яғни түркі шежіресі, сол сияқты қыпшақтар кезеңінде тараған кодекс гуманикус сияқты деректер және мынау қазақ хандығы туралы, моғолстан туралы көп мәлімет беретін Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи рафили еңбегін атап өтеді. Осы кезеңде мынау моңғолдар жерінен шығысқа саяхат туралы жазып кеткен Иван Плано Карпини, сол сияқты Марко Поло Вильгельм Рубекті шығармаларында өлкетанушылық маңызы зор болып саналады. Келесі бізде үлкен кезең деп айтуға да болады. 16-шы ғасырдан бастап 19-шы ғасырға дейін өтіп кетіп отырмыз. Бұл яғни орыс қазақ байланыстарының орнатылған кезеңі. Алғашқы жылдары мынау сөздің құрамына кіргенге дейінгі 16-17-18-ші ғасырлар. Бұл кезде де елдер арасында елшіліктердің болуы нәтижесінде сол елшіліктер арасында сол барған жерлерді баяндау, сипаттау, халық туралы мәліметтер берілді. Сол сияқты мынау географиялық жағынан тану, Қазақстан жерінің пайдалы қазбалары туралы, өзен сулары туралы көптеген мәліметтер жинақталды осы экспедициялар кезінде. Алдағанда тұрған авторларды атап өтсек болады. Палас, Фальт, Рычков бар, Левшин бар, содан кейін Радлов, Мушкетов деп айтуға болады. Бұл жерде 18-19 ғасырдың авторлары бірге беріліп тұр. Одан кейін келесі кезең білесіздер 1822-1824 жылғы Орынбор өлкесі туралы ересе, Сібір қазақтарын басқару туралы ережелер шыққаннан кейін патша үкіметінің Қазақстанға кіруі, керісінше Қазақстанның ресейдің құрамына енуі күшейді, нығайды. Яғни патша үкіметі өзінің отарсы саясатын нығайтуда осындай әкімшілік бөліктер жүргізді, жүзеге асырды. Нәтижесінде
Клуб деген бұрынғыдан да қазақ, Ресейдің Қазақстанды зерттеуі, экспедициялар жасақтауы сүйді. Сөйтіп, және осы кезде әр өлкені зерттеу арналған ұйымдар құрылды, ғылыми қоғамдар құрылды. Бұл енді Ресейдің өзінде құрылған 1805 жылы орыс географиялық қоғамы құрылды ғой, император заңынан. Сол императорлық заңынан құрылған орыс географиялық қоғамы кейін өзінің бөлімшелерін бүкіл Ресейге бағынышты елдерде ашты. Сондай ашылған ғылыми бөлімдер, мысалға 1806 жылы Орынбор бөлімшесі, одан кейін бұл мақсаты түсінікті, өлкенің географиясын, тарихын, этнографиясын, байлықтарын, статистикасын, қазба байлығын зерттеумен айналысты. Сол сияқты осы бөлімшемен қатар 1887 жылы Орынбор ғылыми архивтық комиссиясы, Торғай статистика комитеті, міне осындай ұйымдар құрылды. Статистикалық комитет Қазақстанның осындай басты-басты ірі аймақтарында құрылды, яғни генерал губернаторлықтарға қарасты. Орынбор генерал губернатор болған кездері осындай Торғай статистикалық комитеті сияқты комитеттер жұмыс жасады. Комиссия Орынбор ғылыми архивтік комиссиясында мақсаты генерал губернатордың канцеляриясында жатқан мұрағаттық заттарды реттеу және ғылыми зерттеуге дайындалу. Сол сияқты осы өзі енді біздің Ақтөбе өлкесі сол кезде Торғай 19-ғасырда мысалы Торғай өлкесі болып саналды. Торғай өлкесіне атқарылған жұмыстарға келетін болсақ, мысалға Ыбырай Алтынсарин, Бабажан, Дауылбаев, Сейдалин, Жантөрин сияқты жергілікті біздің зерттеушілеріміз осы өлкенің зерттеуге өз үлесін қосып, оны осы Орынбор географиялық қоғамының жазбалары, яғни записки деп аталған жазбалары болды, иә, жаңағы басылымдары, сол басылымдарға өздерінің мақалаларын жариялаптырды. Мұндай жазбалар өте көп болды. Қай қоғам болмасын, сол қоғамның өзінің жинаған материалдары жинақталған баспалар болды. Әрине қазіргі таңға дейін бұл баспалардың маңызы өте зор. Олардың көпшілігі сол күйінде архивтерде жатыр. Оны аударып, оны қазіргі таңда енді ғалымдарымыз аударып бізге жеткізіп жатыр. Ал көпшілігі Ресейдің сол мұрағаттары мен хатханаларында қалып қойып, ол сол күйінде қазақ халқына жетпей жатыр. Оны сол енді қазіргі сонымен жұмыстар жүргізуде, оларды жеткізуге, оларды цифрландыруға. 1870 жылы Ташкентте жаратылыстану, антропология, этнография қоғамы құрылды. 19-ғасырдың аяғында Қазақстан облыс орталықтарында статистикалық комитеттер құрылды, жаңа айтып кеттім. Олар өлкенің экономикасын, географиясын және тарихи зерттеуін зерттеуді айтарлықтай үлес қосты. Орыс ғалымдарының әкімшілік мекемелері чиновниктері мен офицерлері осы қоғамды ұйымдастырып олардың жұмысына белсене қатысты. Әйгілі өлкетанушылар Уәлихан, Потанин, Ядринцев, Алтынсарин да атауға болады, Бектюрин, Карелин және тағы да басқа орыс географиялық қоғамның мүшелері. 17-жылы батыс сібір бөлімшесі ашылады орыс географиялық қоғамының. Түркістан бөлімшесі 1897 жылы ашылады. 1902 жылы орыс географиялық қоғамының семей бөлімшесі жұмыс жасайды. 20-ғасырдың басында геология комитеті және қоныс аудару басқармасы дала зерттеу комитеттері жұмыс жасайды. Одан кейін келесі кезең бізде кеңес үкіметі. Кеңес үкіметі жылдарындағы өлкетанушы жұмыстар деп аталады. Яғни кеңес үкіметі орнағаннан кейін барлық сәулет ескерткіштері, кітапханалар, мұрағаттар ұлттандырылды, яғни халықтың меншігіне өтті. Осы кезден бастап Қазақстанда өлкетанулық қозғалыс кең көлемде жүргізілді. 1920 жылы қазақ өлкесін зерттеу, қырғыз өлкесін зерттеу қоғамы деп құрылды, ең бірінші солай аталды. Кейін бұл Қазақстан зерттеу қоғамы деп атын өзгертіп, төрағасы белгілі тарихшы Чулошников болды. Кеңес осы кезде Қазақстанды зерттеу қоғамы аясында кеңес үкіметінің қызыл керуен, қызыл отау деген сияқты шаралардың негізінде көптеген жұмыстар атқарылды. Қазақстанның табиғи ресурстарын игеру, шикізаттық жаңа көздерін ашу, индустрияландыру, елдің бетпердесін түбінен өзгерту деген сияқты мәдени құрылыс кеңестік іске асыру мақсатында ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілді. Және тағы айтып кету керек, осы кездегі үлкен бір шара Қазақстанның ірі қалаларында, көптеген қалаларында өлкетану музейлері ашылды. Және осы кеңес заманында Отан соғысынан кейін ірі археологиялық экспедициялар құрылды. Олар сол жергілікті археологиялық зерттеуді жүргізе отырып, тағы да өлке туралы материалдар, мәліметтер жинақтады. Қазақстанның өлкетанында Сәтбаевтың, Марғұланның,
кумакты еңбек, маған ұрғандар кумакты еңбек атқарды. Мұнда 1973 жылы кеңес одағы жергілікті халықтар өлкесін тарихын, экономикасын, мәдениетінің табиғатын зерттеп білуге қатысты арнайы бүкіл одақтық туристік экспедициялар ұйымдастырды. Туристік өлкетану үйірмелер жұмыс жасады. Өлкетанудың жергілікті орталықтары ретінде тарихи өлкетану мұражайлары, мәдениет үйлері, түрлі үйірмелер құрылды. Енді қазіргі тәуелсіздік жылдарындағы өлкетану жұмыстарына келетін болсақ, әрине, қалай біз өз еліміздің тәуелсіздігін алдық, елдің тарихына, елдің дәстүріне қайтадан өз жаңағы біз өңірлестік кеңесшілында шыны керек қазақ халқы орыстанып кете жаздадық, иә, ұлттық ертектерімізді жоғалта жаздадық. Осы орайда ұлттық тарихты, ұлттық тілді, ұлттық дәстүрді қайтадан жаңарту үшін көптеген шаралар жасалды. Жыл сайын Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халыққа арнаған жолдауларында және көптеген бағдарламаларда осы ел тарихы, ұлт тарихы басты назарда болды. Сөйтіп оның ішінде туған жер туралы, өлке туралы, оның тарихын зерттеу сияқты жаңағы басты міндеттер ашылып отыр, көрсетіліп отыр. Мысалға ең соңғы бұған дейін анау көптеген бағдарламалардың ішінде соңғысын айтатын болса, осы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында да мынадай үзінді бар. Туған жердің әрбір сайы мен қырқасы, тауы мен өзені тарихтан сыр шертеді. Әрбір жер атауының төркіні туралы талай-талай аңыздар мен әңгімелер бар. Әрбір өлкенің халқына суықта пана, ыстықта сая болған есімдер ел есте сақталған біртуар президенттері бар. Осының бәрін жас ұрпақ біліп өсуге тиіс дейді. Міне, осыдан кейін бізде туған жер өлкесі, туған жер бағдарламасы бойынша көптеген жұмыстар жүргізіліп, тарихи мәдени ескерткіштер жаңартылуда. Сол сияқты бізде жыл сайын мынау республика деңгейінде көптеген ғылыми зерттеулер жүргізіледі. Қаржыландырған мынау гранттық мысалға ғылыми зерттеу жұмыстар жүргізіп, соның басым бағыттарының ішінде де осы гуманитарлық ғылымдар саласындағы мынадай арнауы бағыты бар. Мысалға туған жер жалпы ұлттық бірлік бейбітшіліктің кесім деп аталатын арнаулы бағыты бар. Осы бойынша да зерттеу жұмыстары жүргізіліп, оның нәтижелері өлке тарихын дамытуға құнды деректер болып саналуда. Сондықтан да мінекей енді сіздерге бүгінгі дәріс аяғында бекіту сұрақтары ұсынылып отыр, соған назар аударасыздар. Мына жерде жаңа айтқандарым, иә, мінекей қарап алыңыздар. Мұражайлардың жұмыс жасауы қазір өлкемізде әрбір облыста өзінің тарихи өлкетану мұражайлары жұмыс жасайды. Өлкеміздегі тарих қазіргі тарихшылардың басты мақсаты өлкеміздің тарихына жаңаша ой жүгірту, өлке тарихын ақтаңдақ беттерін түгендеп, жоғымызды тауып, өткенімізді түгендеп қалпына келтіруде жұмыс жасауда. Қорытынды айтатын болсақ, мінекей қараңыздар, жаңағы айтылған Қазақстанда өлкетану жұмысы бірнеше кезеңдерден тұрады. Өлкетану бойынша ежелгі заманнан бастап көптеген деректер жинақталуда. Орта ғасырлық авторлардың да еңбектері бізге құнды саналады. Сол сияқты мынау 18-19 ғасырдағы Ресейдің, Қазақстанның Ресейдің құрамына өтуінен кейін көптеген орыс ғалымдары, саяхатшылары көптеген құнды деректер қалдырды. Және Қазан төңкерісінен кейінгі бір ерекшелік, бұл кезде ғылыми түрде жүйелі жұмыстар жүргізіле бастады. Ал қазіргі таңда тәуелсіз Қазақстанда өлкетану жоғары деңгейде ұйымдастырылып келе жатыр деп айтуға болады. Міне, сұрақтары бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Қазақстандағы өлкетану жұмыстарға кезеңдер бойынша сипаттама беріңіз. 18-19 ғасырда жергілікті тарихты зерттеумен айналысқан қандай ұйымдар мен мекемелер болды? Қандай баспасөз және басқа арнайы басылымдарда өлкетану материалдар жинақталған? Тәуелсіз Қазақстандағы өлкетану ерекшеліктері қандай деген сияқты сұрақтар беріліп отыр. Бұны сіздер ертең семинар барысында әрмен қарай талқылайтын боласыздар. Және мына жерде әдебиеттер тұрғында берілді. Осымен дәрісім аяқталды. Сау болыңыздар.